Облыстық ардагерлер Нұр Отан атты онлайн челлендж өтті. Шарана Нұр Отан партиясы мен Жас Отан жастар қанаты бірлесіп өткізген. Бүгін Ақсу қалалық Нұр Отан партиясының төрағасы жеңімпаз шаңырағында болды. Ардагерлерді ардақтау мақсатында өтіп отырған челленджге республика бойынша 1700-ден астам бейнеролик келіп түскен. Олардың ішінде 30-ы таңдалып алынып, жеңімпаздар сұрыпталған. Шара мақсаты ардагерлерді ұлықтау, еңбегін елге жеткізу. Ардагерлер ардақтайық онлайн акциясының жеңімпазы Павлодар облысынан Рымкеш Хамитқызы Сламбекова марапатталады. 100 000 теңгелік қаржылық сертификат. Шара жеңімпазы Рымкеш Хамитқызы ғұмыр бойы ұстаздық етіп, ұрпақ тәрбиеледі. Тәуелсіздіктің тұтастай бір буынын білім берді деуге болады. Менің бар айтарым, еңбек бір күнде бағаланбайды. Еңбектің нәтижесі бір күнде болмайды, құрметті жастар. Ол үшін уақыт керек, ол үшін шыдамдылық керек. Және әрқашан әрбір адам өзі ойлау керек. Мен қандай игі істеймін, қандай идеям менің бар, соны қалай іске асырамын. Сол идеяны қолдаушылар бар ма, жоқ па? Қолдайтын болса, оны қалай түсіндіру керек. Осындай жағдайда болса, әрқашанда нәтиже болады. Тәуелсіздік аспаннан түскен жоқ. Онда біздің алдыңғы буынның ерен еңбегі маңдай тер жатыр. Солардың бірі Рымкеш Хамитқызы сияқты ардагер ұстаздарымыз. Бүгінгі тәуелсіздігінің жетістігі осы адамдар бүгін біз кішігірім болсын, оларға көңіл бөлейік деп осындай шара ұйымдастырдық. Бүгінгі таңда өте қуанышты. Біздің жеңімпазымыз Сламбекова Рымкеш Хамитқызын құттықтауға келіп отық. Онлайн шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылып отыр. Басты мақсат бүгінгі жастарға үлкен буынның еңбегін насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Жанасыл Серікбол, Аман Бәйімбет, Ертіс ақпарат, Ақсу қаласынан.